Сен қазақта ата заң дегенді естің ғой, ә? Сол сияқты біздің әулетте де енеден енеге жалғасып келе жатқан келіндер ережесі бар. Бұл ережені маған енем үйретті, енеме одан үлкен енесі үйретті, үлкен енеме оның үлкен енесі үйретті, оның үлкен енесі үйретті, білем. Енелері үйреткен, о кезде көп әйел алған. Жас. Бірінші бап. Құртты холодильникке салуға болмайды. Екінші бап. Енелердің құртына вообще тиісуге болмайды. Ол кезде холодильник болмаған ғой, точно солай ма? Алғашқы 3 бапты енелердің өзі жазып алады. Неге? 4-ші бапта солай делінген. Ал 3-ші бапта не делінген? Болды, көп сөйлеме. Қарабын үндемегенге сұрақты үстіне қойып. Баяғыда енелерімізге қарсы сөйлемек түгіл, бетіне қарамайтын едік. Рахмет айт қайта.